Күн яхшы болсын балалы телеқараушылар. Эфирде Қарашешеке үкімет телекомпаниясының нұғай бөлігі, студияда Сан Найманов, береміз соң хабарлар. Яңа оқу елінің алдында Қарашешеке Республикасының ішкі істер министерствасындағы ямағатшылық советінің ағзалары полиция әрекетшілерімен біргесіне оқымаға бармаға ярдамлас деген амаламада қатынастылар. Республикамыздың 12 мыңнан артық балалары язғы лагерьлерде тыншаюды өттілер. Ауыл юртлардың комплексті өрлендіру программасы бойынша республикамыздың білімлендіру отандарында капиталлық ремонт құлықлары бардырылады. Оқу елінің алдында бір оқушыда есетілмей қалмасын үшін полиция құлықшылары республикамыздың яс яшаушыларына қуна көңілді сауалауды енді де бардырадылар. Сөйтіп олар ямағатшылық советтің ағзаларыман М. Қарашешеке Республикасында балалардың правасы бойынша уполномоченныймен бірге ауыр яшау әлдерге тұраған балаларға канцелер затларын, яратушылықпан кәрлеуге керекті затларды сауалағанылар. Амаламадың ұйғынаушылары балаларды келе тұрған білімдер күнімен құтладылар, ем оларға ден саулықты, оқуда етімсілерді сағындылар. Сосындай амаламалар республикамыздың юртында енді де бардырыладылар. Республикамыздың 12 мыңнан артық балалары язғы лагерьлерде етімсілетін шайдылар. Қарашешеке Республикасының 12 мыңнан артық балалары язғы лагерьлерде тыншайдылар. Бұл оларды юртымыздың 105 лагері жолығып алған. Соның санында етеуі қаладың тысындағылар. Екеуі шатырлы М96-сын мектепте күндізгі лагерьлер болғанылар. Оқуда, спортта, емгератушылықта өздерін егі яқтан көрсеткен білімге оқуға ұмтылысты 3000-ға жуық бала Дамбайда, Архизда, Тибердада, Эмпетигорскте тыншаю күнінің клубында тыншайғанылар. Бірінші болып тыншаюға путевкаларды тиісті әскершілік операцияның қатынасушыларының балалары М республикамызда яшайтын Луганск, М Донецк республикаларының балалары, өксіз сабилер, М саулықлары осал болғандар алғанылар. Республикамыздың юртында Луганск, М Донецк республикаларынан бәрісі 750 бала тыншайғанылар, М ден саулықларын беркіткенлер. Республикамыздың басшысының беркіткенінше, бәрі де сауарту лагерьлерінде балалар тамақлануман, дайым медициналық ярдаммен әжетсіленгендер. Рашид Темрезов балалар игі тыншайғаннан соң яңа оқу елін яңа күшлермен бастаяқларына ем білімге ұмтылыстылықтарын көрсетуіне сенімін білдірді. Ауыл юртлардың комплексті өрлендіру программасы бойынша республикамыздың білімлендіру отандарында сөйлегі заманда капиталлық ремонт құлықлары бардырыладылар. Ноғай муниципал районының орталығы Еркін Шақар поселогының 2 шарлақлы солнышка балалар бауы 150 балаға сымарланған. Оның қаралдысы дайымда сабилердің шаушуларына толып тұратаған еді. Бұйылдың көкөк айында балалар баудың меканында капиталлық ремонт құлықлары басланғандар. Кішкей достарымыздың балалығын ярқын ем қуанышлы етер үшін кеше күндіз демей өз заманларымен санаспай подрядшылар құлықларды жоғары белсенділікте бажарадылар. Ноғай муниципал районының Еркін Шақар поселогында балалар бауды комплекс на развитие сельских территорий деген программа кірген. Ремонты дирекциясы капитального строительства КЧР бардырады. Олар төбесін, терезелерін, есіклерін, электропроводкады, қорасын ауыстырақлар. Сосы проекттің бас борышы мектепке дейінгі білімлендіру отанларының материал-техникалық базасын егілендіру болады. Неге десең, үсі ятырған ясеуқа мүлеттің келеектегісі болады. Балаларға оңайлықларды түзу үшін меканың ішінде ем азбарында ремонт құлықларының барысында көп пайдалы істер бажарылатылар. Ремонт құлықларының барысына ем сапатлығына тиісті көз салуды балалардың ата-аналарда ендіреділер. Ем меканының көз алдында егі яққа түрленіп тағаны үшін құлықшыларға разылықты айтадылар. Мен Милушева Альмира Якубовна Еркін Шақар поселогында яшаймын. Ата-аналардың ақынан разылығымды білдіргім келеді. Балалар бауында икон ремонт барады. Бек разымыз ремонтқа. Көп пиылар сақылып тұрғамыз ремонт етілігін балалар бауында. Бізім көрменімізді, со арузатларды бізім балалар көрсін деп сақылаймыз. Мен қызым келеді, екі шарлақлы балалар бауына. Бек разымыз ремонт етілі тұрғанына и сақылап тұрамыз. Аллах айтса, балаларымыз сосы ару ярасық садикке келіктеп білеміз. Енді болса, яңыртылған солнышка балалар бауы сабилерді
Yani оңайлы мекенде yolugup алар деп сенеміз. Асан Найманов, Динара Качиева, Алек Малхожев, соң хабарлар. Тенеулерде махар 2023 Саулы Россиялық Йоғары Тау Ясеуқа форумы өз құлығын бажарды. Соң күндерде оның қатнасушылары өз проектлерін Рус молодежи экспертлеріне яқлағанлар. Тамамында 8 Ясеуқа баслауы грантлық конкурсының еңушісі болып танылған. Оның ақында толы білдіру алдыда беруде. Рус молодежи экспертлері форумның қатнасушыларының проектлерді сақи кеплеулеріне, ойлардың қайдай қызықсынуман талапланатағанларына эмгранттылық ярдамға сметаларды түзуге айрым есеткендер. Бірнеше күннің ішінде Ясеуқада білімлендіру программаларында пайдалы білімлерді алмаға өз проектлерін яқлауды кеспілі эмтүзбеге амал болған. Сегодня главный день нашего форума. Участники представили свои проектные инициативы перед экспертами Федерального агентства по делам молодежи. И буквально через полчаса будут подведены итоги, и мы узнаем, кто стал обладателями грантов на реализацию своего социального проекта. Проектлерді яқлаудың тамамында олардың 8-іне экспертлер грантлар бермеге ой тоқтасыларды алғанылар. Айтпаға форумның қатнасушысы Диана Темиржанова Хасаука 2023 Қарашай халқының этнофестивалін озғару ақында проектіне эксперттік комиссиясы жоғары белгіді берген. Я считаю, что такие мероприятия должны проводиться как можно чаще, так как молодежь – это будущее нашей страны, и мы должны прививать им сохранение, популяризацию народных ценностей, культуры, обычаев, и от молодежи зависит очень многое. Я очень рада, что мой проект поддержали. Ингушетия Республикасынан қатнасқан Абдулла Оздоевтың «Аргонның академиясы» деген проекті Ясеуқада құлыққа орналастырмаға, эмсварка алатын қолланудың сұлыбымен таныстырмаға амалларды береді. В республике Ингушетия сильно выражена безработица. К тому же мастеров по аргонодуговой сварке немного. На всю Ингушетию у нас 3 мастера, которые способны варить алюминий, и примерно 3 организации, 3-4 организации, которые работают с нержавеющей сталью. И там не хватает людей. И я так подумал, что я могу одним выстрелом убить 2 зайцев, и я обучаю людей этому направлению, сразу их трудоустраиваю. Форумның ябылу күнінде Қарашай Шәкір Республикасының Ясеуқа министрі Ибрагим Татаркулов пен Ингушетия Республикасының Ясеуқа комитетінің председателі Адам Мальсагов пен пайдалы жолығысты озған. Олардың беркіткендерінше, сөзі форум яс нәсілдерге толы білімлерді, проектілік ойларын яшауға ендіруге амалларды берген. Асан Найманов, Алихан Лепшоков, Аслан Гирюгов, соңы хабарлар. 42 айында Саулы Россияда сау дүнияға айтулы совет шайыры Расул Гамзатовтың 100 жылдық мерекесі белгіленеді. Бұл иконамалама Керу Кавказда қайтып өту тағына ақында. Біздің корреспондент Фарида Сидахметова хабарлайды. Сау дүнияман, ерспе әзірмен, өз бақытыман ант етпе разымын, шешекейлер сөйлейділер бізімен. Бізге қарап шайқайдылар басымын. Есімдеді бізге ерген уақытлар. Шешекейлер саға деп мен суырдым. Аллы гүллер көздерімен қайғырып, ол алдар деп өкінішлі айттылар. Әлем дүнияға белгілі болған совет шайыры Расул Гамзатовтың 100 жылдық мерекесін кең белгілеу ақында бізім өкіметтің басшысы Владимир Путин әлі озған елдің соңында тоқтаса алған. Сосы заманның ішінде Россиядың бәрі ауыларында, емқалаларында шәһірдің естелігіне, оның сөнбіс өнершілігіне бағысланған амаламалар озадылар. Керу Кавказ, оның туған ері Дағыстан, сау ел бойынша түрлі амаламалар озғарып, елғыслар етіп, кітаплер, ем-журналар шығарып, 42 айында озаяқ мереке белсілі әзірленеділер. Қарашай Шеркеш Республикада Халимат Байрамукова атлы мілет кітапханасында яздықта икон амалама озды. Онда бізім йортта яшайтан бәрі халқылардың да елшілері қатынастылар. Дағыстаннан келген қонақлар да бар еділер. Ноғай халқы да айтулы шайырдың мерекесіне әзірленуге өз үлісін қосқан. Махачкалада Беке Кулынчакова шығаратан Байтерек журналының айрым номері Расул Гамзатовқа бағысланған. Онда Бекедің Расул Гамзатовпен бірге қолығы еткен елары ақында ескерулер, шайыр Дағыстанның Ноғай районында болған ақында репортаж, Ноғай шайырлері Сәлімет Майлыбаева, Магомед Алиханов, Гүлфира Бекмұратова, Фарида Сидахметова,
Расул Гамзатовтын ятлауларын ноғай тіліне көшіріп шығарғандар. Яңыларда бізде қонақта әлемет давазлы яс ершы Бек Болат Мамутов болып кетті. Ол Расул Гамзатовтың сөзлеріні Ян Фрэнкел язған «Қырлылар» деген ерді ноғай тілінде ерлайды. Бек Болаттың қарт атасы, ұлы аталық қауғадың ветераны Қазгерей Мамутов соғыста артиллерист болған, айтулы Катюшада дауды өттірген. Қырлылар деген ер оның атайының сүйер ері болады. Менің атайым Мамутов Қазгерей Мамутович 41-ші жылдан 46-ші жылға шкем соғыста болған. О соғыста болып көп зат бізге айтадан еді. О ер ерлағанда мен оға сеземін. Оны юрекке алам, оны вспоминать етіп, оны ақылыма алып. 42 айының 5-інде Махачкаладың музейінде Расул Гамзатовтың асарлары бойынша Керу Кавказдың суретшілерінің де икон көрсетуі ашылаяқ. Онда ноғай мүсінші график Кошалы Зарманбетовтың да құлықлары бар. Фарида Сидахметова, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Россиядың футбол бойынша елма командасының ағзасы Азиз Муждаков соңы бірнеше елдің ішінде өзін егерлі әмкүшлі футболист етіп көрсетті. Спорт аспанында ярық елдіз болып, атын футболдың тарихіне алтын арапләрме яздырған яс футболист Азиз Муждаков Дағыстанның Ноғай районында Калинин ауылында туған. Бала әлі 5 ясында болғанда, оның әйелдері яңы өреңойға құлғытпе кеткен. Бұл 5 ясынан алып Азиз футболға еріп баслаған. Бұл сол иллардың ішінде икон сұлып иған. Азиз Россиядың елма футбол командасында өзін зейінлі яс ойнаушы етіп көрсеткен, емкоплеген голларымен командасын еңуші орынларға шығарған. Азиздің спорт графигі бек күшлі болса да, соның үшін біз оның атасы Аскер Муждаковты ұлының спорт етімістер ақында хабарламаға тіледік. Біз келдік Өреңгөй қаласына 2007 жыл сентябрь айында келгенде. Сойыл әзге 5 яс еді. Оны ақасы Иконгедем жәл елтеді. Футбольный клуб контакты бар. Онда сонда елтеді, сонда тренеріне көрсетіп, тренеріне ярады. Әзін топқа қызықлы кені. Сонман алып, сондан берлі әзі со топта бүгінгі дейімді. Қыста аязда орса да суыққа да қарамай, тренировка барам деп нетімді үйретен еді. Бізді оны қоймасын жүрсін деп, елтіп, бір күнде қалдырмай, елтіп ойынына, тренировкасына сүйт үйретен едік. Ондан біз 2011 жыл кеттік, Өреңгөйден Сұрыт қаласына келдік. А онда Азиз земля родная школа деп, онда 2 жыл оқыды, 1-2 класын. Сонымен Сұрытқа келіп, Сұрытта да мында нефтяник командасы клуб, нефтяник деп бар, онда бар. Түсті клубына, онда да ойнап, 14 жасында Азиз Тюменге кетті, оны шақырдылар, Тюмен, МФК Тюмен, мен футбольный клубқа. Сонан бірлі бүгінгі дейм, әзі со Тюменский клубта ойнайды. Сон арасында көп ерлерді болды. За границаларда болды. СНГ командаларда да чемпион России болдылар олар. Чемпион СНГ болдылар. Сборный Россия ойнайды таныды. Юношеский да әлі асылной икон составында ойнайды. Сборный Россияда. Шет қыраларда да көп ерді болды. Көп сүндіклер бар әзінде. Соға қарам бізді сүйінеміз. Біздің Ноғай халқымызды сүйінеді. Нерде осы да, қайда осы да әзізді қоршалып аладылар. Соны көріп, біз көзденіміз, біздің Ноғай халқымызға, оға тіреу ярдан болғанына Ноғайымның. Оға дейімді, Түменді тұрып, оны аренда берділер. Нижногородқа, Нижногородты да бір ел болып, соң Алтай қайтып өзінің командасына келіп, Алтайды соң тағы ел ярымға контракт аренда беріп, Нижногородта Торпедо командасында ойнап, сондан мені яңыларда келді. Әл бұл сезон бастайды өзінің Түмен командасында, Алла бұйырған болса. Сол қарап көзденіміз біз. Судың янында сусыз яшау айлақты бек қиын. Ноғай муниципал районының орталығында судың сорауы бөтенде өткір мәселеге айланған.
Onun hakkında dolu reportaj Динара Катчиева береді. Су ақиқатлы айнада яша бұлағы болады. Сусыз ер үстінде бір тірі янда яша болмақ. Сусыз теректің үзі құрыйды. Адемдердің саны 5000 болған поселоктың яшаушыларын бәленше илардың бойында судың сапатлығын тыншызландырып келеді. Ерте иларда орнастырылған су дүдіклері сөзсізді ескіргенлер, емшіргенлер. Сол себеплі дүдіклердің ярулары да ейі болғадылар. Әлдер түзілгенше дейін адемдер сусыз тұрадылар. Поселоктың башысының беркітінгенше ауыл юртларын өрлендіру тұспарлы программаман келісті юртта су дүдіклерін яңырту құлықлары белсіндікті бажарыладылар. Программадың қалыбында поселоктың бірнеше орамын су дүдіклері ауыстырылғандар. Сөйлегі заманда поселоктың элеваторная орамы қазылған, эмонда яңы су дүдіклерін орынластыру қызулы әлде барады. Нами разработана проектно-сметная документация по замене. 6 километрге қараралған орталық магистраль сетлерін түзу бойынша проект-сметалық документацияды әзіреткенміз. Соның санында 3 километр ауыстырғанмыз. Түзілген графикпен келісті от шығуға қарсы гидрантларда салғанмыз. Күндер суық болғаншаға дейін құлықларды үйгінлалды бажармаға мұратланамыз. Контрактқа қол басқаншаға дейін саулай магистральды яңыртпаға үмітленейікпіз. Судың сапатлығын игілендіру мұратта су маңқанағатлай таған насосты да яңғытқанлар. Аманды әлер иегі яққа түрленмегенлер. Бөтенді күшлі ямырлардан соң судың сапатлығы сезімлі осаланады. Бүген әлісті әдемдердің яшау сапатлықларын игілендіру бойынша құлық енді де тоқтаусыз бардырылады. Келейікті Еркен Шахар поселогының яшаушылары сапатлы суман үзілгісіз әжесізленіп бастақларына сенеміз. Динара Качива, Олег Малхожев, соңғы хабарлар. Ясиауға халқымыздың, республикамыздың, емқаралымыздың келейіктегісі болады. Оларды спорт дүниесімен айқастырып, өстірмеге сүйетіған икон халықшылар ауыл балаларына спортпен карлеуге игі амалларды түзгенлер. Спорт ол достық, тынышлық. Спорт ол яшау. Сол заттың ақиқатлығын спорттың түрлілерінде еллар бойында шынығып өсетен ясадендер толысынша аңлайдылар. Сүйтіп икон халқ ауылының қарайылға ем арслан беке кесеклерінің яшаушыларының баслауларымен яс арқаларға спорт панайқасу үшін ярасық спорт майданы құрылған. Икон халқ ауыл администрациясында білдіргендерінше яшарлық дүрттің қарайылға кесегінде балаларға спорт панкарлеу үшін игі оңайлықлар түзілгенде. На спорт площадкамыз біздің ертеден берте тұрған байда спортивный футбольный поле болып, қарайылға яслары, қарайылға деп айтамыз, Йоғарбеттің яслары көптен бертілі мында футбол ойнап тұрғанлар. 5 ел артта Йоғарбеттің екі активист деп айтылады, аша активист келді бізге советке. Сөйтіп найы ерді бізге біреуге де бермей, бізге оформлят етіңіз да советке. Былайда постоянно бізден әді ойнағанда еріміз болсын, біреуге де кетпесін деп. Сондай мұратпан келділер, соны оформлят еттік. Оннан айттылар яслар, жиылсақ ек, агараждат етсе екен, свет тартса екен, яслар кешеде күндізде ойнама сүйеділер. Көптен бертілі мұнда сөндіп үйретілген әше ойналған деп. Сонымен біз депутат народного собрания Владимир Амрибиевичке шықтық. О бізге ярдамласты, 300 мың мет ақша берді, советтен де қосып, мына гараждан еді былтыр біз алдық. Құлығын көтересінде яслар өзілері өттілер, Йоғарбеттің яслары өзілері жиылысып, светінде несінде затларын алып бердік, көтерезатты да өзілерінің қолынан келгенше ярдамласып, қазғанын да беркіткенін де көтересінде өзілері өттілер құлықларын. Онадан да басқа агарожденеден басқа өзілерді жиылысып, постоянно на поледі шалып, қарап, керек затын алып, сеткаларын яңғыртып, былайға неде салғанлар, турниклерде салғанлар, арқан манемен тартылғанда яслар футболдан басқа заниматься еткенде енді де көп приспособленелер еткенлер. Сөйлі еді де алдыда мұрадылар бар. Біраз қоспаға былайға баскетбольный площадка. Сол манемен та яслар келді, біраз ақшамыз бар. Сол ақшады яратқымыз келеді баскетбольный площадкаға, аманда етпейді деділер. Сонымен письмо яздық, біз совет, сельсоветтің атынан, администрацияның атынан Единый Россияға письмо язғамыз обращение. Бізге біраз ярдамласып, ақша қосып, сол площадкады мында түзетпеге. Ауыл шетіндегі яйдақта орналасқан ясыл майданда тек балалар туыл орта ясларындағы ер адамдар да футболман кәрлемеге болаяқлар. Халқымыздың, емқыралымыздың келеектегісі болатан яс адамдар үшін янаурулықты көрсетіп,
өз өркілі спорт майданын құруға өлесілерін кіргізген әдемлерге ауыл яшаушылары икон разылықты білдіреділер. Атанлар, аналарын ақтан икон сауыл айтын келеді. Бізім қара елға ясларында қындан арсан бекей, соларға намекан түзгенлеріні. Ерте замаламында депутатымыз бар еді, Баран Үков Афқайдап. Со, наветлер біраз боқылықта еліп, не яман түсетті. Өзі етіп, өзі тоу алып, кіші баларымын дөнейтәрін әйелді. Сонра соң айтаттан бәсілер, мұнда бір мекан болса, ары ойлағы не деп, неттілер сәветке. Соларды ашыдауы еті етіктіп, оларды неге кеділер ашы. Мұна қорадамаға ұмалатып, ұмалатып үрек бамат әтті. Ясыра келіп, на Кумратов, ұстам сұрға кетіп, сұрлап нетіп, әдөлеп, на үзділер, Баракаев, Айвар, Ақлаудынғылы, Түркмедің Руслан, Түркмедің Руслан өзінің ескаватырман, оға бұ ерді, керек ерді түзетіп, керек ерін етіп, сау болсын әру әтті. Со, Азамбекін жастар бұл кезіп, талақаман әттілер әмін. Осын ақша жылысып, на турникті, әйелі турникіне бар, соларды өздері жиып, қанатын едін әті сауыз әттілер. Алар азы болсын орға. Оны сон, на төгіріңіз ескаватырмын қазып, тел тартып, свет тарттылар. Свет тартқан заманда, мұна Хутов Асан деп бар, со өзінің десін әтіп, өзі салып, алар азы болсын, еттілер яслар. Со, мұна балалар мұнда келіп өндейділер. Ауылдың балалары, Ади Хабдың де келеді дәрі, Оралдың де келеді бірді, мұнда зәрімасаны бар әсілер. Соңды болып мұна қадияру көтерімізге де көтері сүйініш, алар аз болсын бізгілерге, балаларымызған дәріміз, со еткен ясларға. Тағыда айтақ болу таным, Шутоку Магамет, қардашы Кумуков Альберт Натман 500 мың ақша берген. Сол ақшаға лаға волейболның, баскетболның салақ болдылар, яслар. Сол біраз етпей тұры. Мұмырат етеділер, бара есіл бұл со етілсе, құралса, со Натман атама деп. Сосы спорт майданын ярастыруға, икон халқ ауылының Қарайылға М. Арслан Бекей тарапларының егіт яслары шынтысыманды көп күшілерін салғанылар. Тараптың қоллары ұста яшаушылары, балалардың келеектегісі үшін өз заманларман санаспай, спорт майданды ярастыруға икон әрекет еткенлер. Солардың бірісі ердесіміз Елдар Мамбетовта болады. Ол өзі бір кесек иылардың бойында, кері үртларында құлық өтіп яшаса да, үрегімен дайымда туып өскен ауылында. Мені ясларман жиылсып, татымыққа келіп, сөз бөркіп, нәдейп полеті тіздік, рүк неденде, администрацияңда көмік болды бізге. Мен қарайылғадың ясларыман жиылып, балларымызға қоу деп, нәдейп полеті еттік. Со келіп, анимация етсіндер балалар деп, басқа ұлдан да келеділер. Яслар тренерлерді алып келеді балаларын, мұнда шаптырып, балаларын басқа спортпанда алсады құрып поле, футболіні поле туынау. Барбаманда келеділер, басқа спортларманда келеділер. Міне артында брусияларға нерге балалар құрып футболға деп, назначыны туына поле, со балалар денсаулықтары берік болсын деп, қарулар жиысын деп, брусиялар дәтілген, канаткалар дәтілген. Соны яслар уже өзінің күшілерімен, өзілерінің ойланғанларымен еткенлер. Қарайылға бойында ашық көктің астында, спорт майданында ауыл балалары тек футбол ойнап қалмай, арқанларда да көтерілуділер. Турниклерде емтағы да бір кесек спорт алатсадақларында күшілерін сынайдылар. Мен бір елден біртіле спортпан алсаман босқа барамын. Неге футбол келемен ойнаман, балалар келеділерімді футбол ойнаймыз бірге. Спорт майдалық еткенерімді спортпан алсаман, басқа ауылданында келеділер футбол ойнама, бекуп адамы келеділер сау босынар. Сондай болып, алдыда мұнда спорт байрамларында озғармаған етленеділер. Еллар озар, емсосы спорт майданынан да
халқымыздын атын жогору сыйман айттырган чемпиондор чыгарылар деп сенемиз. Асан Найманов, Алек Малхожев, соңу хабарлар. Алдыда сизди күн алакында билдирүүлөр саклайды, а мен болсам, бүгүн сиз менен тагы да бир имага аманласамын. Жакшылык менен калыңыз. Бүгін 4:42-ті Қарашай Шеркес Республикасында яйма шуақылып күн. Черкес қаласында кеше ауа 20 градус, күндіз ауа 23 градусқа дейін ыссылық. Ноғай районында яйма шуақылып күн. Кеше ауа 18 градус, күндіз ауа 33 градусқа дейін ыссылық.